Бұл қолда сақталған жалғыз сурет. Мұнда ол 50 жас шамасында. Кәсіпкер, ағартушы, меценат. Бәріне өз күшімен жетті. Шаруа отбасында дүниеге келіп, қой бақты малшы болды. Медеу Пұсырманов. Тарих қайналған есім. Бәрі сол жетсу аймақтық губернаторына жазған хаттан басталды. Ағаш үйлер салу үшін Кымасар шатқалының маңынан жер бөлуіңізді сұраймын. Пұсырмановқа бірден үй мен шаруашылық жайларын салуға рұқсат беріледі. Сыйлы жан еді. Содан бері тәншен қарағайлардың арасынан тұрғын үйлердің қарасы көбейеді. Первые деревянные постройки на территории Медеу. Медеу аумағындағы алғашқы тұрғын үйлер қымызбен, тұзбен емделу орындары. Мұның бәрі де Медеу ата есіммен байланысты. 1948 жылы конькиден өткен Хельсинки біріншілігіндегі КСРО командасының сәтсіз өнерінен кейін жаңа құрылыстар басталды. Бәрі де спорт үшін, бәрі де жеңіс үшін. Швейцариялық Давос сынды рекордтар жиі жаңарып тұратын орынды дәл осы сайдан тапты. Оның үстіне Медеу мұз айдыны пайда болмай тұрбақ, бұл шатқалдарда ежелден табиғи мұздықтар тапжылмай жатады. Чистота и разрезанность горного воздуха, отличное скольжение льда позволяют конькобежцам развивать здесь большую скорость. Теңіз деңгейінен 1691 метр биіктікте. Бар болғаны 15 құрылысшымен, қарапайым құрылыс жабдықтарымен рекордтар фабрикасын 2 жылда салып бітірді. Ең биік тау шатқалында орналасқан әрі ең жылда мұз Медеу мұзы. 1951 жылдың 4 ақпанында мұнда бүкіл одақтық алғашқы жарыстар ұйымдастырылды. Алматы әлемдік рекордтарға есігін айқарашты. Мұндай мұз айдыны әлемде жоқ, және бұл қазақ жерінде. Естеріңізде болсын, мен әлемнің барлық айдындарын аралап көрдім, мұзды зерттегем. Барлық сиқыр суда, тау суы мөлдір шықтай таза, еш қоспасы жоқ. Мұндай айдында жаттығуды жүздеген спортшылар армандайды. Мына бір құрылғылар мұздың сырғанақтығы мен ылғалдылығын, желдің бағыты мен жылдамдығын анықтап тұрады. Құрылғыларды жарыстан бір күн бұрын арнайы мамандар алып келеді, тексереді, есептейді. Түрлі транспарант көтерген жанкүйерлер ертеңінде-ақ айдынды қоршай орналасады. Сақылдаған сарайазда, болмаса қар бораған күндердің өзінде олар сағаттап жарыстан көз алмайды. Рима Жукова установила новый мировой рекорд на 3000 метров. 5 минут 21,3 секунды. Сәтті жеңістер мен ашшы жеңілістер ретін ыңғайлы жағдайда бақылау біраз жылдардан кейін қол жетімді болды. Спорт кешенінің құрылысы 1972 жылы аяқталды. Міне сәулетшілердің бірі үлгіні таныстыруда. И основные задачи у нас были такие: не навредить уникальной природе вот этого ущелья. Біздің алдымызға қойылған негізгі міндет – бұл сайдың керемет табиғатына залал тигізбеу. Сондай-ақ бұл құрылыс біздің қолмен емес. Бізге дейін ондаған жылдар бұрын салынып қойғандай, еркін кірісу керек болды бізге. Әлі күнге дейін символикалық кілттер, медальдар күн сәулесіне шағылысқан жылтұрмыс оның жадында сақталған. Айтпақшы, мұнда ауа температурасы 14 пен 16 градус аралығында. Содан бері айдында 200-ден астам әлем рекордтары жаңарды. Сәйкесінше уақыт өте бәрі де өзгерді. Айдында сырғанау мәнері, тіпті мұзы да халықаралық талаптарға сай жасанды жолмен түзелді. Дегенмен бұрынғыдай жылдам болып қала берді. Таза ауада бұлт артынан жымын қаққан күн сәулесіне шағылысып, әлі ешкім бетіне өрнек салмаған мұз жалтырайды. Медеуде жаппай сырғанаудың жаңа маусымы ашылды. Рекордтар мекенінде бүгінде жеке жетістіктер. Бірінші рет коньки тебу, бірінші рет құламай сырғанау, бірінші рет бір айналым жасау. Дей тұрғанымен Медеудің өз рекорды әлі жаңармады. Әлемдегі ең биік жерге орналасқан қысқы спорт түрлеріне арналған кешен болып қала береді ол. Айдынның жасанды мұзы, ауқымы да әлемде теңдессіз. 10500 шаршы метр.